Ақтөбедегі Сақтаған Бәйішев атындағы облысы ғылыми әмбебап кітапханасында арнай көрме ұйымдастырылды. Онда жаңа үлгідегі әліпбимен қатар мұражайларда сақталған ескі газет көшірмелері латын қарпімен жазылған түрлі құжаттар қойылған. Бүгінде қала кітапханаларында жаңа әліпбиді үйрену залдары да жасақталып жатыр. Алдымен өңірдегі кітапханашылардың өзіне дәріс оқылады. Олар толық меңгерген соң әрбір кітапханада осындай орталық ашылғалы жатыр. Латын графикасына үйренемін деген адам сол кабинетке келіп оқуға болады. Бала мектептен оқыр, ересек тұлға оқуға қайда барады? Кітапханаға келсе, көз ашық кітапханашы оған кітаптарды көрсетіп, жол көрсетсе, әрине, құба-құп болар еді.